Ege barlığы мен амандасам билесиздер ме? Армысыздар? Ассаламу алейкум. Здравствуйте. Good day. Ни хао. Мараба. Гамар джоба. Гудинтак. Ана гасио. Сай. Амандасы сыйлаш жүрек ағайындар. Мен ақша емес, Дархан ақшасы. А бір жетіп мал шығарып жүрдім ғой. Не болды? Не істейсің бұл ақшаға? 20 миллион ба нарада? Я 20 миллион, бірақтан біз 70 миллион шығару керек болған. 70 миллион? 30 миллионға? Тыңдасай да қанса? Бірінші сыйлық тауып алу керек. Бірінші сыйлық тауып аламын, содан кейін егер тапсам, әдемі бәріне ұнайтын, прям сондай сыйлық болады ғой сонда. Иә. Ұнайды деген кезде бастаймын. Бұлай ешкім жасамаған шығар, 70 миллионға сыйлық просто так. Қазақстан, андай, мен бірдемсе істейтін кезде Қазақстанда осы істелді ма деген ойға келемін ғой. Істелмеді ма, онда мен істеймін бірінші. Қазір қырылып болды. Өткенде де естіп айтқан ғой, мен өткенде 20 миллионға бір сыйлық алғым келген. Не айтса, ойын 70 миллионға. 70 миллионға білмеймін, 4 бөлмелі фойылдан, ЖК-дан, ол жер үй кәдімгідейші, 20 миллион. Осы Дархан бір адамға берейік деді, 70 миллионды подарка, үлкен шуатайды деді, ойын түсін бір сұрақ. Мен айтамын, 70 миллионға 4 квартира беруге болады. Кесе мен Кентаудан 10 миллионға 3 комнатты квартира алдым. Ойлай енді, хотя бы 70 миллионға 4 квартира, либо 3 квартира. Көп адам жеңеді де, мысалы кеше келді, көп адам жеңіп жатыр. Ал Дархан айтады, Дархан ойда дұрыс. Үлкен масштабында істеп келіп жатыр ғой. Осы ойланшы, 70 миллионға бір адамға беріпті. Қуасың ба сен? 70 миллионға 10 миллионға бір нәрсе берсін деп қуанады адамдар. 10 миллион деген берсін деп өзі үйреніп ақша тауып алады. Короче, былай Дархан аккаунтында опрос болып жатыр, кіріңіздер, кімдікі дұрыс екенін белгілеп кетіңіздерші. Көреміз. Мүмкін Дархан дұрыс шығар. Короче, прям шешсін. Энене Дархан деп қой. Энене ұтса, бұл сен айтқандай 7 квартира аламыз, пофиг. Болды. Көрсетейік те кішігірім. БМВ қазір қарап жатырмын. Андай хюндай бар, жақсы анандай хюндай бар. Это мотор там? Да. Я уже закрыл. Қандай машинаны білдіңіз? Мен өмірімде бірінші рет машинада сыймай отырмын. Сен басыңнан шық. Намастаға шық. Намаз. Камбан ойнатып жүрсіз. Мамыч, көп нәрсе ал деп жатырмын болған. Жоқ, егер досым көп нәрсе болатын болса, давай сразу 5 квартира алуға болады мысалға да. Бір бөлме. Сразу 5 квартира алады. Иә, әйтпесе машина оны көп машинаға ойнатқым келіп тұрған жоқ, ойнатсам бір машина ойнатамын. Болмаса көп нәрсе болса 5 квартира ойнатып салайын. Баспана деген негізі бәріне керек нәрсе. Баспана болғаннан кейін біреулер өмір бойы армандап жүреді ішімен, иә, машинадан гөрі. 15 машинада ойнатқан бірақ әлі ұмытып кетті. А бір үй берген адамдар уже ұмытпай, иә. Құрметті достар, енді менде опрос жасайық, машина или үй қайсы сізге керекірек? Енді үй бәріне керек қой. Көрейік. Қошым, қайсысы көп соны алатын боламыз бұйырса, қанша екені әлі белгісіз. Ал досым, сәттілік онда. Өзің шеш енді. Опросты көресің историяны. Барып әйеліме бірдемше әпер жіберсең. Иә, нешеге ақша бөлмейді. Опросты өзің көресің, өзің шешесің. Дарханға сенемін саған бауырым. Давай, красавчик бауырым. Не снесер, ақша алып отқанша. Ақша алып отқанша жай кеп. Сындырып алдым ба өзім? Азынды ашылады, жай шық қытаға азында. Жоқ жоқ, азынды ашылады. Ақша алып отырсыз. Жай ақша алып жүр. Бүгін азынды алдым мынаны. Бүгін азынды алдым. Көріндік мұны. Көріндік. Көріндік мама. Рахмет. Давай. 10 миллион. 4 миллион. 5. 6. Наяқта 7. Егіз, короче, наяқтан 20 миллион наяқта, 20 миллион ровно. Тағда 50 миллион шығару керек. Қашы 70 миллион бөліп атыр. Не істейміз, не білдіреміз. Не айтып атырмын? 70 миллионға бір сыйлық алай. Ойландар, 70 миллион. Қандай сыйлық аласың? Ойлап отыр, Дархан айтып отыр. Немен не аласың 70 миллионға мысалы? 4 бөлмелі квартира или жер үй. Ой, мынау айтқан дұрыс, мен айтып тұрмын, жазыңыздар өздеріңіз. Дархан айтады, 70 миллионға бір жер үй, Алматыда үлкен бір, иә. Не үшін? Одан да 70 миллионға мысалы 8 миллион 9 мың кешемен алдың ба үш комнат мысалы
10, 7 квартира, 8 квартира, или 6 квартира, или 4 квартира, или хотя бы 3 квартира берді ғой. Берді ғой, 6 машина сыйлады. Машина алдым деп тұрған жоқ. Уже өтіп кеткен мен Қазақстанда жоқ нәрсе. Ойлашы, елдер. Сүйтіп, мен қара. Бұл жолда алғадан қуанды. 6 отбасы рахмет айтады. Көрдім кеше 2 отбасы келді. Жоқ, андай ғой, 70 миллионға машина сатты. Бас мен оны көптеп алам, жеңсінші қадай алам. Мысалы, 70 миллионға 7 миллионнан 10 машина берді ғой. Либо хотя бы 4 квартира, 3 квартира ма. Ол қалаға шығады да көрсін, сол миясы да таңдайды. А, просто қоям. Эненен дахан. Эненен деп көп не істесе, мен 70 миллионға 7, 10 сыйлық аламын. Айге, дахан дұрыс сөйлесеңіз, мүмкін де шынымен дахан сыйлық дұрыс шығар. Дархан кімге бірақ сыйлық іздейді. Шаршап кеттім, өмірі осындай, өмірі неаларымыз білмей жүреміз. Қандай машина? Или вообще не? Иә, не аламыз? Жазыңдаршы қазір, не деп? Өздеріңіз айтыңыздаршы, мынандай депші. Әшейін бұдан. Машиналар сай деп емес, мынандай машина или мынандай квартира или мынандай бір демсе, білмеймін не. Не керек өздеріңіз жазыңыз.